Саламатсыздар ма оқушылар? Бүгінгі сабағымыздың тақырыбы бір айнымалы сызба сызықтық теңсіздік. Бір айнымалы сызба сызықтық теңсіздіктерді шешу. Бүгінгі сабағымыздың оқу мақсаттары kx үлкен b-дан, kx үлкен немесе тең b-дан, kx кіші b-дан, kx кіші немесе тең b түріндегі сызықтық теңсіздіктерді шешу. Алгебралық түрлендірулердің көмегімен теңсіздіктерді түріндегі теңсіздіктерді шығару, келтіру осы түрге. Теңсіздіктердің шешімдерін координаталық түзуде кескіндеу. Теңсіздіктердің шешімдерін сан аралығы арқылы және берілген сан аралығының теңсіздік түрінде жазу. Бағалау критерийі оқушылар берілген теңсіздікті ықшамдай алады. kx үлкен b-дан, kx үлкен немесе тең b-дан, kx кіші b-дан, kx кіші немесе тең b түріне келтіре біледі және осы түрдегі сызықтық теңсіздіктерді шеше алады. Шешімін координаталық түзуге сала біледі. Теңсіздіктердің шешімдерін сан аралығы арқылы жаза алады. Берілген сан аралығын теңсіздік түрінде жаза алады. Психологиялық ахуалға келетін болсақ, оқушылар кішкене сабаққа жиналайық. Таңертең көбелек оянды, тартылды, қанаттарын бұлғады, терең тыныс алды. Азғына айналып, барлығына күліп, қайта гүлге оралды. Оқушылар көбелек болып орындарына отырады. Теңсіздіктерді шешіңдер. Яғни біз кішкене миға шабуыл жасап жіберейік. Мына жерде біздің берілген теңсіздіктеріміз бар. Оқушылар көрініп тұр ма экранымыз? Аяжан, экран көрініп тұр ма? Иә, көрініп тұр. Көрініп тұрған болса, онда дәптерге мынау миға шабуыл дегендегі бірінші теңсіздікті шешіңдер деген тапсырмалар тұр ғой. Соны тез етіп шығарып жіберейік. Шығаруға 3 минут уақыт жететін шығар, біріншісін. Кім жылдам кәнәки, бірінші есебіміз x не болады? Ауызша айта беріңдер. Нұрай, Камшат, Аяжан, 3-ақ оқушы отыр. Микрофондарыңды қосыңдаршы. Скриншоттап алыңдаршы, айтпесе мына есептерді. Одан кейін барып, маған WhatsApp-тан, чаттан жібересіңдер. Теңсіздіктердің шешімі сандық түзуде қалай кескінделетінін көрсетіңдер дейді. Яғни бұл жерде ненің қажеті жоқ, суретін сызудың қажеті жоқ, тек сандық, яғни жақшалармен жазамыз. Үшінші тапсырмада сан аралықтардың теңсіздік түрінде жазыңыз деген.
Яғни x 3-тен үлкен деген сияқты бірінші а есебінде. Солай орындаймыз. Түсінікті ма? Тапсырма. Тапсырмаларды скриншоттап алыңдар. Жоқ, апай, түсінбедім. Қайталаймын. Бірінші есебімізде теңсіздікті шешіңдер деген, е? Бұл есепте кеше шығарғандағыдай есептерін маған біраз оқушылар жіберді ғой. Тура сол сияқты, яғни x үлкен болады 5-тен. Екіншісі x кіші болады 2-ден 1-ден деген сияқты тапсырмаларды орындайсыңдар. Тек қана жазасыңдар, сызудың қажеті жоқ. Екінші есептерінде олда да жақшамен көрсетесіңдер. Сандық түзу қалай кескінделгенін көрсетесіңдер. Бұл жерде суретін салу қажет екен. Ал үшінші есептерінде берілген шарты суреттер түрінде берілген. Оны тек қана жақша түрінде көрсетсеңдер және x үлкен x-тен деп көрсетсеңдер болады. X үлкен 3-тен деп бірінші а есеп. Түсінікті болды ма? Иә. Аха. Бұнда келесі есептерге көше беремін. Так, мына жерде көріп тұрсыңдар ма? X кіші, X үлкен A-дан B-дан кіші, яғни A мен B-ның аралығы деп кескінделеді. Мен сендерге жеке мектепке шақырған кезде де бұны көрсеткен болатын. Иә. Осы суретке қарап есеп шығарып аласыңдар. Бұны да скриншоттап алыңдар. Апай, сосын WhatsApp-қа жібересіз ба? Я жіберіп қойдым. Жаңағы тапсырмаларды WhatsApp-қа жіберіп қойдым. Қазір мынанда жіберіп салайын, е? Осыған қарап, қай кезде ашық болады, қай кезде тік жақша болады, қай кезде нүктеміздің іші боялады, қай кезде боялмайды. Осыған қарап анықтаймыз, ажыратады екенбіз осыған қарап. Жарай ма? Келесі тапсырма. Теңсіздікті шешіп, шешімдерін жиынын сан аралығы арқылы көрсетіңдер деген. Яғни бұл жерде қарапайым теңдеуді шешкен тәрізді 12-ні теңсіздіктің арғы бетіне өткіземіз, е? Минус етіп. Яғни x үлкен 18 азайтылған 12-ден. Астына тағы да жазамыз x үлкен 4-ден деген сияқты. Бұл тапсырмаларды орындаймыз. Нұрай, осы есептерді шығарамыз. Ал мына жерде кішкене сергіту сәті. Так, бұл жерде оқушы аз болған екен мен сергіту сәтін жүргізбеймін. Өте азсыңдар оқушылар. Так, мына есепті де суретке түсіріп жібере салайын. Осы бар тапсырмаларды дәптерге орындап, маған WhatsApp арқылы жібересіңдер. Түсінікті ма? Түсінікті. Бұдан кейін оқушылар сабаққа дер кезінде қатысамыз, жарай ма? Камшат, қолды көтеріп жатырсың ба?